әлгіде ғана көрерменге берген уәдеміз бар еді. Әнші Ғазизхан Шекербекпен сұхбат болады деп айттық. Ендеше алматылық әріптесімізге Руслан Қасымханға сөз кезегін берейік. Негізі Ғазизханнан өзім алуым керек сұхбатты. Руслан, қайырлы таң. Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Қолымдағы музыкалық аспаптан, яғни гитарадан қазір байқап тұрған шығарсыздар, әншімен сұхбаттасатынымды тауық сөзі де қасап сөзім деп, сондықтан аспабын өз иесіне ұсынайын. Ғазизхан, рахмет. Ал, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ғазизхан, көңіл күй қалай? Жақсы, рахмет. Енді өнер азаматтары көбіне таңертең ұйқыларын қимай жатады. Жалпы өзің қай уақытта тұрасың? Мен өзі қазір сағат 6-7-те 5-те жатсам да, сағат сол 9:30 ондарда тұрамын. Сондай болды қазір соңғы кезде. Бірақ түстен кейін қайтып ұйқым келіп жүреді, сол 1-2 сағат жетпей тұрады. Оны қайталап уақыт болып жатса ұйықтап аламын. Ал енді шығармашылыққа келейік. Мына арнайы студияңа бүгін келіп отырмыз. Шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Қандай әндер? Мына карантиннің өзі бір сіздердің шығармашылықтарыңызбен айналысуларыңызға бір мүмкіндік сыйлаған сияқты. Сіз қалай ойлайсыз? Иә, мүмкіндік сыйлады. Енді 1-2 ән жазып, одан кейін карантин басталмай тұрып жаңа Мейрамбек аға екеуміздің клипіміз шықты. Одан кейін карантин кездерінде мен жаңағы Алдаған арман деген әнімді түсірген бейнебаян шықты. Одан кейін осы жақында Бауырларым деген әнге бейнебаян шықты. Оның бәрі енді жаңағы карантине, демекші тойға арналған өлеңдер емес. Сол бір шетінен ол да жақсы болды. Ал күнде тойда жүрген болсақ, тойдың әнін азайып бара жатқан сияқты, жаңартып қоямыз ау деген сияқты, кішкене сол жаққа қарай жұмыс істеп кетуің әбден мүмкін да, карантин болмаса. Сондықтан сол жағынан пайдасы тиді. Кішкене өзіміздің ойлаған, ойда жүрген әндерді жазып, соларға бейнебаян түсіріп, сол жағынан пайдасы бар. Осы жақында шығайын деп жатыр, әлі сиясы кеппегенде деп те айтуға келмейтін шығар. Ойыңда жүрген жаңа ән бар ма? Бар, бар. Қазір тыңдай аламыз ба? Гитараның сүйемелдеуімен болса да. Жоқ, мен оларды әлі жасап жатырмын. Себебі біресе сөзін ұнамайды, біресе арам жоқсын бітіріп қоямын да, біресе гитарасын ойналғанын тұрып ұнамайды. Біресе барабанын ауыстырғым келеді, сол бәріне қарап, 1-2-3 ән солай тұр. Сондықтан қайсысын газ көрсететінін білмеймін, себебі ешқайсысы толық піскен емес. Бірақ 70-80% пісіп тұр енді, болатын сияқты. Енді жалпы осы өзің стилің бөлек, жаңағы бағытың да өзгеше. Осы ән шығар алдында кімдермен ақылдасасың? Жалпы ақылдасасың ба? Ән жазып болған кездерде осылай студияға келген достарыма, болмаса телефонына көшіріп алып, машинада есіме түсіп кетсе тыңдатып жүремін балдарға, достарыма. Шығармай тұрып? Иә, шығармай тұрып біраз тыңдатамын. Мына ән қалай деп. Сосын көңіл күйлерінен, түрлерінен біліп қоямын, себебі мен де өзім егер біреу маған ән тыңдатса, егер ол просто бір жақсы ән болса, мен де ана айтып, жақсы, жоқ, жақсы ғой деген сияқты бір әйтеуір көңіліне тимейтін әңгіме айтасың ғой. Тура сондай әңгімені маған айтылып жатқанын байқасам, мен оны шығармаймын. Мынау хит қой бро деп мақтай кететіндер де бар шығар. Онда мақтаудың да ішінде өтірігі көрініп тұрады да, сосын мынау шығармаймын. Содан кейін де шығар, бәлкім ананы айтады ғой, студия қолымда тұр, ұра бермейсің, қарамаса. Енді 1-2 адамға ұнатқан кезінде олар толық қатты ұнатпай тұрса, мен ары қарай қорқамын. Ал егер жақсы ән болса, ол ұнап кетеді. Оны тыңдатасың, ол мынауым жақсы екен деп маған жіберші деп уже басқаша тыңдаушысын тауып тұрғанын сезіледі да, сосын тағы бір адамға тыңдатасың, тура солай болады, сосын қорықпай шығаруға болатынына көзің жетіп тұрады. Тақырып таңдауда мысалы жаңағы еркекпін, жетісіп жүрген ешкім жоқ деген сияқты ерекше тақырыптар тауып аласыз. Енді олар былай айтқан кезінде кішкене халықтың назарын аудару үшін солай жазылған әндер болды. Қазір де енді мен мысалы жаңағы Алдаған арман сияқты, Бауырларым сияқты өлеңдер жазып жатсам, клиптер шығып жатыр, маған біреулер айтады, что-то көрінбей кеттің ғой деп. Сонда кешегі жасап жатқан жұмысым, оларға тек қана жаңағыдай бір шулатып тұру керек екен да, просто ән тыңдайтын тыңдарман аз. Жақсы ән деп тыңдайтын тыңдарман өте аз болғандықтан, сондықтан арасында кішкене болса да назарларын бұру үшін сондай бір әндер жазып тұруға тура келеді біздің қоғамда. Енді әншіден қалт сұрамай ән сұра деп біздің көрермендерімізге қазір қандай әнді ұсынар едім? Сен келгеннен бастап гитарамен бір ән айтасың ғой деген кезінде ойланып отырмын, не айтсам болады? Ән көп болғанда қиын ғой. Жаңағы Алдаған арман айтып берейін. Өйткені сол енді қазір жақсы тыңдалып жүрген әндерімнің бірі деп ойлаймын.
Кім жанашыр, айналар кім досыңа? Айтпайтында сөзің бар сырласыңа. Аласың керегіңді, шасайсың дегеніңді, шағдайыңда жетеді бір басыңа. Шын бақытты адамдай көрінесің, кейде бірақ ортадан бөлінесің. Күндей боп күлгеніңмен, шарқырап жүргеніңмен, оңашада жардаңса белгілесің. Махаббат сапарында, ешкім жоқ қатарында, жалғыздық мұңайда да, ұйқыға жатарында. Біреуге бағалысың, біреудің қалауысың, арнайсың өміріңді. Балаң үшін, балаң үшін. Махаббат сапарында, ешкім жоқ қатарында, жалғыздық мұңайтады, ұйқыға жатарында. Біреуге бағалысың, біреудің қалауысың, арнайсың өміріңді балаң үшін. Ай, бәрекелді. Енді бірден радиодан болсын, Ғазиз ханның ән арқылы, өзің дауыс арқылы бірден жаңа Түрәлбердің көрместен танып жатасың. Енді ол өзің бағытыңның бөлектігі ғой. Жалпы осы халық әндерін, халық қабылдаған әндерін айтып бердің? Ойда бар, бірақ айтып шығармағам. Бірақ ойда бар. Ешқашан орындамағансың? Енді отырыстарда былай орындаймын ғой. Кейде көңілге байланысты, бірақ негізінде білмеймін сол қай әнге тоқталатынымды. Ұнайтын әндер көп та. Біресе ананы жасағым келеді өзіме ыңғайлап, біресе ана өлеңін жасағым келеді, соны тоқтай алмай жүрмін. Негізі жоспарда бар. Енді расында жаңа өзім отырыстарда ғана айттым деп жатсың ғой. Қазір мен гитараны қайта ұсынайыншы. Дүние өткенің бе қай келме табаны тарлан бұздың гүлер жілге өліңді гүл еттесең гүл етейе қоңырдан қой қоздады көшкен селді. Сағындым айнам, сағындым сені. Мұхида шайба, сағындым сені. Осындай. Ай, бәрекелді. Тіпті ерекше жарасып тұр. Міне, құрметті көрермендер, сіздер қазір ғана Ғазиз хан Шекербектің халық композиторларының әнін орындаған бірінші рет көріп тұрсыздар. Оны да айта кетейік. Көп рахмет, Ғазиз хан. Көңіліңе рахмет. Болашақта күтеміз. Да, рахмет, пожалуйста. Шығып жатса, ең бірінші таңшолпан бағдарламасын ұсынғанбыз деп онда айта жүреміз. Да. Енді еңбегіңе тек қана табыстар тілейміз. Біздің таңшолпан көрермендеріне қандай тілегің бар? Енді барлық оянып жатқан қазақ еліне күндеріңізге сәттілік тілеймін. Жақындарыңыз аман болсын. Жасап жатқан істеріңізге береке берсін. Өсіріп отқан ұлдарыңыз үміттеріңізді ақтасын. Жалпы осындай әр таңда бір жақсы жаңалықпен, әдемі көңілмен оянуды Алла бәле-жаладан елімізді сақтасын. Аман болайық, амандықта көрісіп жүре берейік. Ғазиз хан, өзіңе де көп рахмет. Шығармашылық табыстар тілейміз. Бүгінгі сұхбатқа келіскеніңе көп рахмет айтамыз. Сіздерге де рахмет. Әріптестер, сөз кезек өздеріңде. Иә, өте жақсы сұхбат болды. Шыны керек, Ғазиз ханды ең алдымен біз композитор ретінде таңдық. Ән айтып шыға бастаған кезде ол деп, бұл жігіт өзі де айтылады екен ғой деген сияқты пікірлер көп болды.